Сәлем, достар, бізде бар барнасынан қош келдіңіздер. Сәлемен бірге, достар, мен Айша, менің каналыма қош келдіңіздер. Достар, және бүгінгі мен видеом өте қызықты болады, себебі бүгін біз Аружанның жарысына барамыз. Бүгін 28 апрель, сол үшін қазір біз кеніп ұшы Аружанның несіне барамыз. Каратеден жарысынан. Мен негізі каратеге, достар, бұрында қатысқам, 8 жыл, және осы 1 жыл болды қатысып қалғаныма. Сол үшін мен тренерді, сымпайды, там бүкілін көрген жоқпын, сол үшін Аружанды қолдауға, және де соларды көруге бәрін барамын. Және де сіздерге міндетті түрде Аружанның қалай соғысқанын видеоға түсіретін боламын. Міндетті түрде осы видео басылмаса бір лайк басып, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Ол болса, осымен менің видеом басталады. 612 біз бастаймыз, кеттік. Жерде вообще қараңыздар, Аружанның заттары жатыр. Қазір осылардың барлығын жинап, біз уже үйден шығатын боламыз. Мынандай перчатка. Ту, менде де осындай болып еді бұрында. Менде барын келеді қатты. Маған ұнамайтыны бұл мынаның шлемі вообще не удобно, как будто бір собаканың сияқты. Яшінші я кушынкай. Сол, қазір осылардың бәрін жинап, барлық сумкасын жинап, дайындалып барады. Хоп. Хоп. Ал біз кеттік. Короче, достар, мен кино алдым. Қазір Аружан болады. Содан кейін шығамыз. Папам, мен и Аружан үшеміз барамыз. Қалғандардың бәрі үйде қалады. Магазиннен тоқтаңызшы. Достар, короче, папамның кошелегін алып алдым. Қазір мен магазинге барып, там бутерброд, сок, соус, сондайларды аламын. Потому что енді біз 3 сағат боламыз. Білмеймін, қазір 3 сағатқа жетеміз ба. Потому что Аружанда қайтадан до 45 килограмма шығарайын деп жатыр. А олар прям үлкен болады, да? Сосын білмеймін, қазір көреміз. Егер үлкен қызбен шығарса, онда мамамдар айтып жатыр, онда лучше бармай қойсын, қаспай қойсын дейді. Көреміз қазір. Оқау ма? Айдастар алдым. Короче, ана жерде не жоқ. Ана бургерлердің, донерлердің халығы жоқ, сол үшін оны алмадым. И қазір енді машинаға барып жатырмын, мен футболкамен шықтым. Жаңа кофтаны киіп алу керек енді. Капец, ауа прям ужасно суық болып жатыр. Мынандай. Арындайсың ба? Ал, Аружан, сәттілік саған. Жесть. Қарашы, мен қатыспаймын, қазір жылы қорқып отырмын. Ойбай, достар, қорқып тұрмын мен де. На второй руке. Ладно. Али басламады, Аружандарды қалай басламады. Али... Не твой же.
Аржан выходит. Достар, уже бітті, қараңыздар Аржанның медалі. Аржан, қалай болды енді? Қиын болды ма? Жоқ, нормально. Короче, достар, үшінші орын алды Аржан. Алдыңғы жарыста екінші орын алған, осы жарыста үшінші орын алды. Енді 20 майда тағы да бір соревнование дейді. Ол өте главный. Ол Алматы Оупен нәрсе. Ну вот, осындай медаль. Көрсіз? Мен мынандай бронза. Дай-ка. Мен ол жеп жеңіл ғой. Неше грамоты қайда? Грамоты мынандай. Папа, де магазиннен тоқтаңызшы, сізден өтінемін. Театр қойын магазин. Грамоты. Жарайды, жаға тоқтай беріңіз. Открытый городской турнир Future Cup награждается Дадил Аружан, занявшая третье место. У некого он сейчас до 45. Реально Дадил. Фамилия он всегда дрсмешит запросил.
тост енді. Эй, это моя. Третье место. Третье место. Достар, кстати, қараңыздар, үйге келсе менде ноут тұр. Бұл мені ең қарайшы үлкен жетістігім типа, потому что бұл менде почти бірнеше ғана менде бірінші орын бар каратеден, соның біреуі осындай, короче. Окинава. Бұл еще вообще 2 жыл бұрынғы, прикиньте. Әлі тұр. Енді Аружан да 20 майда, надеюсь, осындай бір кубок алып келеді. Сол, уже барлық грамоталарын, папкаларын салып, барлығын істеп қойды, жинап. Қалшынасындай мне. Достар, біз уже үйге келдік. Және де бүгінгі жарыста Аружан 3-ші орын алды. Бәрін өздеріңіз көрдіңіздер. Қалай соғысты, және де тағы да басқаларын. Короче, енді құттықтауларыңызды міндетті түрде комментарияға жазып кетіңіздер. Негізі бүгін бізде 28 сәуір, бірақ бұл видео бұрын, ну, алда шығуы мүмкін, там, майларда, наверное. Сол үшін, вот, бұл бірнеше күн бұрын уже Аружанның жеңісі. Жаңа айтып кеткендей, уже Аружан алдыңғы жарысында 2-ші орын алған. Енді келесі 28 май болатын жарыста 1-ші орын деп ниеттенеміз. Сол үшін міндетті түрде енді көреміз вообще қалай болады барлығы. Содан кейін уже дальше соқса береді енді Аружан. Просто Аружан негізі соперницасы қатты үлкен болған жоқ. Весі де қатты көп болған жоқ, бірақ өкінішке орай жеңіліп қалды. Бірақ деп бұл. Короче, бірақ бәрібір, достар, 3-ші орынның өзі ол өте үлкен еңбек. Осы міндетті түрде Аружанды сөкпеңіздер. Міндетті түрде Аружанға қысылар жазыңыздар. Короче, достар, осы менің видеом аяқталды. Сіздерге осы видео ұнады деген ойдамын. Міндетті түрде лайк басып, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Олай болса, осы менің видеом аяқталды. Қош, сау болыңыздар.